Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен бірге тауық еті мен қосқұйрық қосылған тарт дайындаймыз. Бірінші картопымызды қайнату үшін газға қойып қоямыз. Картоп пісем дегенше екінші жақтан пиязымызды майдалап турап аламыз. Тауық етін орташа көлемде турап аламыз. Негізі тауықтың төс етін пайдаланған жөн, бірақ менде тауықтың төс еті болмай, окорочканы пайдаландым. Егер сіздерде окорочка пайдаланатын болсаңыздар, барлық сүйектерін алып тастағандарыңыз дұрыс болады. Тауық етін турап болғаннан соң, қосқұйрығымыздың сыртын ашып тазалап алып, кейіннен видеода көрсетілгендей жіңішке етіп турап аламыз. Картопымыз қайнап піскеннен соң, оны езгішпен езгілеп аламыз. Кейіннен үстінен осы ыстық күйінде сары майымызды саламыз. Сонда сары майымыз картоптың ішінде еріп кетеді. Кейін үстінен үккішпен сыр өткіземіз. Оны да араластырып жібереміз. Кейін үстінен 2 жұмыртқамызды қосып, тағы да араластырып жіберіп, ұнымызды қосып, татымына қарай тұзымызды қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз, біркелкі болғанша. Сосын дайын болған массамызды бөлек ала тұрамыз да, екінші жақтан қазанымызда майымызды қыздырамыз. Қызыған майға пиязымызды салып, қызарғанша қуырып аламыз. Кейін үстінен тауық етін салып, 10 минуттай қуырып аламыз. Осы тұста етімізге татымына қарай тұзымызды қосамыз, бұрышын қосамыз, және де паприка қосамыз. Кейін қосқұйрығымызды қосып, барлығын жақсылап араластырып, 10-15 минуттай қуырып аламыз. Енді соусымызды дайындау үшін қаймағымызға кукурузный крахмал, 2 жұмыртқамызды қосып, жақсылап араластырып дайындап қоямыз. Табамыздың жан жағын және де түбін сары маймен жақсылап майлап дайындап аламыз. Сосын алғашқы картоптан дайындаған массамызды табамызға салып, видеода көрсетілгендей етіп, жайып, шет-шетінен бортики жасаймыз. Қуырып алған етіміз бен қосқұйрығымызға соусымызды салып бір араластырып аламыз да, табамыздағы картопымыздың үстінен барлық массамызды құйып шығамыз. Массамызды біркелкі етіп салғаннан соң, шет-шетіндегі бортикиді силиконы лопатамен видеода көрсетілгендей етіп, кішкене төмен түсіріп, тегістеп шығамыз. Енді дайын болған асымызды қызып тұрған пеште 200 градуста 50-60 минутта пісіріп аламыз. Ыстық немесе салқын күйінде ұсына беруге болатын өте дәмді тағам. Сіздер де жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Ас болсын!